Енді мына ақпаратқа құлақ түріңіз, бейл елімізде жаз әдеттегден ыстық болады дейді. Қазгидромет мамандары осындай болжам жасады. Демек, өрт қауіпсіздігін күшейту маңызды. Өзге мемлекеттерде қазірдің өзінде орман алғаптары өртке оранған, аптап ыстықтан зардап шеккен елдердің де саны артып жатыр. Әлемдегі климаттық өзгерістер туралы толығырақ әріптесім Аружан Затабек жалғастырады. Эфирде жер жаһан айдары. Қайлы кеш көрермен. Әріптесім дұрыс айтады, қазір біраз мемлекетте табиғи апат тосын мінез көрсетіп жатыр. Батыс Канадада 10 мың гектар орман алқабы өртеніп кетті. Түтін ауаға жылдам тарады, тұрғындар шұғыл эвакуацияланды. Құтқарушылар жергілікті халықты қауіпсіз жерге көшіріп жатыр, күннің қатты суына байланысты өрт қайта өршуі мүмкін. Кеше біз көшу туралы ескерту алдық. Бірден әрекетке көштік. Төрт баламды алып, тез-тез жиналдым. Қорқып кеттік. Қауіпсіз елмейді. Сондықтан біз қауіпсіздігіміз үшін эвакуациялық орында боламыз. Айта кетейін, канадалықтар биыл ел тарихында алғаш рет жауын шашынсыз ең ыстық қысты өткізді. Күннің суынан зардап шеккен бұл ел ғана емес, Филиппиндегі қуаншылықтан 3,5 миллионнан аса адам зардап шеккен. Елде сәуірден бері аптап ыстықтың беті қайтпай, құрғақшылық қыспақ қалды. Кейбір өңірде су тапшы, ауыл шаруашылығы саласында зор залал келді. Материалдық шығын көлемі 1,5 миллион долларға жеткен. Биылғы сәуір ең ыстық ай болды. Рекордтық көрсеткішке жетті. Халық қатты қиналып отыр. Әсіресе балалары бар отбасыларға қиын. Олар мектепке бара алмай жүр. Алда бұдан да қатты құрғақшылық болуы мүмкін. Бірі суға зәру болса, енді бірі нөпір судан арыла алмай отыр. Ауғанстанда су тасқыны салдарынан 300-ден аса адам қаза тапты. Мыңдаған тұрғын зардап шегіп 2000 үй қирап қалды. Медициналық мекемелердің де қабырғасы сөгілген, әсіресе Бағлан провинциясында ахуал күрделі. Билік аймақта төтенше жағдай режимін жариялады. Бұл менің жиенімнің қабыры, ал мынау әкемнің қабыры, ағам мен әпкем де осы жерге жерленген. Олардың барлығы су тасқыны салдарынан қайтыс болды. Индонезияда да жағдай мәз емес. Суматра аралында толассыз жауын жауып, арты алапат тасқынға ұласты. 37 адам опат болып, тағы ондаған адам ауыр жарақат алды. Қазір өлген адамдардың денесі табылып жатыр, жарақат алғандар да көп. Іздестіру әлі жалғасады.